Маңғыстауда сәтті сәрсенбі атауымен кезекті тазалық акциясы басталды. Бұл жолғы шараның мақсаты Каспи жағалауын абаттандыру. Таза Қазақстан эконауқан аясында қолға алынған игі бастамаға ақтаулықтар белсене қатысып жатыр. Жастар және әртүрлі сала қызметкерлері қолына қапшық алып, қала жағажайынан тұрмысты қалдықтарды жинауда. Жаз айлары күніне мыңдаған адам теңіздің мөлдір суына шомылып, тұз аралас құмды жиегінде демалады. Өкінішке қарай кейбірі қоқыс тастап кетеді. Табиғат жанашырларының айтуынша, тазалық акциясы әр сәрсенбі сайын өткізіледі. Келесі шара кендірлі демалыс орнында жалғасады. Сәтті сәрсенбіде тазалық сәнде ұранымен, Ақтау қалалық жастарымен теңіз жағасын тазалық жұмыстарын жүргізудеміз. Қазіргі таңда бұлар қалалымыздың дамуына және де тазалығына көп үлесін қосады. Сонымен қатар жастарды еңбекке баулуға, осы табиғатты аялауға көп үлесін қосады деген сенімдеміз.